Қасым Жомарт Тоқаев Ақмола облысындағы экологиялық мәселені шешуді тапсырды. Бұл айқында жарық көрген мақаланың тақырыбы. Тілшінің жазуынша президент Көкшетауда өткен Ақмола облысын дамыту жөніндегі кеңесте өңірдегі экологиялық мәселелерді шешу туралы тапсырма берді. Облыста күрделі экологиялық жағдай қалыптасып отыр. Экологиялық жағдайды оң шешу үшін Щучинск-Бурабай курорты аймағында ауаның ластануы, яғни көмір арқылы жылытатын қазандықтардан шығарылатын қалдық заттар мәселесін шешуіміз керек. Жылу агрегаттарын экологиялық тиімді жабдықтарға ауыстыру жұмыстарын жалғастыру қажет. Келешекте бұл мәселе Көкшетауға дейін курортты нысандарын қосуда екінші сарыарқа газ құбыры автомагистралін жүзеге асыру арқылы шешілетін болады деді Қасым Жомарт Тоқаев. Президент атап өткендей қатты тұрмыстық қалдықтарды жою мәселесі осыған дейін бірнеше рет айтылды. Көкшетаудың полигонында қоқыстарды бөліп, сұрыптап, қайта өңдеу жұмыстары дұрыс жолға қойылмай келеді. Рұқсат етілмеген қоқыс алаңдарының саны артуда. Қатты тұрмыстық қалдықтарды жоятын технология қажет. Әкімдіктерге рұқсат етілмеген қоқыс алаңдарын жою бойынша жұмыстарды ширату қажет деді мемлекет басшысы деп тілші мақаласын түйіндепті. Хош, ақша аударымдарынан салық салынбайды. Мұны Қаржы министрлігінің баспасөз қызметі хабарлаған. Егемен Қазақстаннан оқыдым. Бірнеше күннен бері кәсіби қосымшасы арқылы ақша жібергендер алдағы уақытта салық төлейді деген ақпарат тарап еді. Сөйтсек, Қаржы министрлігінің өкілдері мұндай аударымдардан қандай да бір қосымша төлемдер немесе салық алуды жоспарламайтынын айтты. Оның үстіне жеке тұлғалардың қолма-қол ақшасыз аударымдарына тексеру жүргізу тіптен көзделмейді. Ал кәсіпкерлік қызметке келетін болсақ, ол міндетті түрде ашық болуы керек. Атап айтқанда, кәсіпкерлер заңнамаға сәйкес фискалдық шектер беруге 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап онлайн кассалық бақылау машиналарын пайдалануға міндетті. Міне, осылардан ақы алынады. Сондықтан Каспийді кәсіпкерлік мақсатта пайдаланатын кәсіпкерлер бұл міндеттемелерден босатылмайды. Түбіртектің болуы тұтынушылар құқығын қорғау үшін маңызды. Өз бизнесінде жедел аударымдар жүйесін қолданатын кәсіпкердің кірістерін әкімшілендіру мәселесін Қаржы министрлігі пысықтауда. Мысалы, онлайн кассалық бақылау машиналарымен автоматты түрде толтыру және салық есептілігін жөнелту функциясы бар пост терминалдарды біріктіру арқылы кірісті әкімшілендіруге болады. Мұндай пилоттық жоба Каспий банкпен бірге келесі жылы іске аспақ. Сондықтан халықты алып қашпа әңгімелерге сенбеуге шақырамыз. Өйткені жеке тұлғалар үшін алаңдауға еш негіз жоқ делінген екен газеттегі хабарламада. Ал мектеп директорының жалақысы енді жаңа жүйеде. Бұл Атырау газетінде жарияланған мақаланың тақырыбы. Тілшінің жазуынша бүгінде мектеп директорларының жалақысы кейбір мұғалімдердің еңбек ақысынан да төмен. Өйткені өз санаттарын көтерген педагогтарға үстеме ақылар төленеді. Ал бұл жүйе мектеп басшыларына қарастырылмаған. Бірқатар директорлық вакансиялардың бос тұруының да бірден бір себебі осы. Бұл ретте мәселе қалай шешім табады? Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетовтің мәлімдеуінше, бір мектепте 200 бала оқса, кейбір білім ордаларындағы бала саны 1200. Осы орайда өзіне жүктелген міндеттерді тиімді атқаратын директорлар бар. Және бұған керісінше жағдайларда кездеседі. Сондықтан мектеп басшысына, меңгерушілерге, әдіскерлерге қолдау көрсету қажет. Қазір білім және ғылым министрлігі бұл мәселені үстемақы жолымен шешуді қарастыруда деді Асхат Қанатұлы. Министрдің айтуынша, жалақыны көтеру көлемі дифференциалды және еңбек өтілі мен санатқа тікелей байланысты болмақ. Бірінші санат үшін еңбек ақыны 100%-ға дейін көтеру жоспарланған.